Біз сол өзіміздің құл болғанымызды мойындамай отырмыз ғой аға. Қорқып отырмыз. Сол метрополиядан әлі қорқып отырмыз. Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады ғой, жасқанған қорған емес дейді, жағаласқан қорған дейді. Ал бұл аурудың, бұл құлдық сананың қауіптілігі сонда, қазақ айтады, ауруын жасырған өледі дейді. Бұл біздің түбімізге жетуі мүмкін, егер біз мойындамасақ. Біз салдарларымен ғана күресіп жүрміз, сол құлдық сананың. Неге қазақ сөйлемейсің? Неге елің сатасың? Неге пара қорсың? Неге басың бірікпейді? Отар болғанға дейін қазақ бұндай болмаған. Қазақ бір адамға бағынған. Абай айтады ғой, бас-басына би болған өңкей қиқым. Мінекей бұзған жоқ па елдің сиқын дейді. Екінші дейді, бұрынғы қазақ дейді, қанша ағайын арасында өкпе реніш болмай тұрмайды ғой. Өкпе реніш болса да, ат аталып аруақ шақырылғанда барлығы бір тудың астынан табылушы еді дейді. Біз бұны да жоғалттық дейді. Біздің елдіктен кетіп бара жатқанымыздың осы екі анық белгісі дейді Абай айтады. Көп дүние ашылайын деп тұр. Біздің жаңағы жүзге руға бөліну деген сөзбенен бірігу деген сөздің ара қатынасынан ештеңе таба алмай қалған ел секілді көрінемін. Жүз арқылы қыз алысқан қыз беріскен бұлай тұрсын. Мемлекеттің басқарудың жүйесін жасаған еліміз бе деп ойлаймын. Бәрекелді. Бүгін содан айырылып қалдық. Бүгін керісінше айырылып қалған емес. Бүгін соны бір-бірімізге жауластыратын шамаға шейін жеткізген. Енді қазір елдің арасында жүз емес, рудың өзінің президенттері пайда болған бір сұмдықтар пайда болған. Бұл мындай бір мәселе. Мынау қазақта бір сөз бар ғой, әп-әдемі әнеді, пұшық шіркін қорғылды дейді. Бұл рулық жүздік жүйе дегеніміз, бұл біздің әлемде жоқ, теңдес жоқ жүйемізді. Біз пұшық болып отырмыз ғой, соны құртып. Біз пұшық болып отырмыз, сөзсіз бе? Әрине. Сол жүйені, біз мен есіме кім түседі? Крыловтың маймылы. Көзге киетін көзілдірікті құйрығына тағып алған. Біз сөйтіп отырмыз қазір. Неге? Өйткені ақылымыз ауысып кеткен біздің. Мен сізге айтайын, Бұқар жырау көре білген осы ситуацияны, осылай болатынын. Сонда Бұқар жырау айтады ғой, күн батыста бір дұшпан, ақырда шығар сол тұстан. Күн шығысқа қарайды, шашын алмай тарайды. Жүзі сары, көзі көк, бастығының атып болып. Құдайды білмес діні жоқ, жамандықта міні жоқ. Аузы басы жүн кәпір, Құдайды білмес жөн кәпір. Жаяулап келер жұртыңа, балды май жағар ортына, ел қамын айтқан жақсыны сөйлетпей ұр ортына. Бауыздамай шер қаныңды, өлтірмей алар жаныңды, дейді. Сонда қалай бауыздамай қанды шық қоюға болады? Сөйтсек, мәшһүр айтады, адамның өзі үш нәрседен тұрады дейді, қан, жан, ақыл дейді. Қан, жан, ақыл. Осының бәрі бір-ақ нәрсе дейді, түбі қан дейді. Сонда отаршылдық идеология арқылы адамның ақылын ауыстыруға болады екен. Адамның ақыл ауысқан кезде, оның жаны ауысып кетеді екен де, жаны ауысқан кезде қан ауысып кетеді екен. Қаны бұзылады екен. Қаны бұзылған адамның бүкіл тіршілігі бұзылады екен. Оны бұзу оп-оңай, оны бұзатын ағылшындар айтады. Жан қалай, бір тілді меңгерген адам дейді, бір жанға ие болады дейді. Неге біз орысты жақсы түсінеміз? Өйткені тілін білеміз. Тілді білдің бе, соның жанын түсіне бастайсың. Сондықтан қазір кезде біздің алдымызда тұрған бірінші міндет, мемлекеттік деңгейде біз Құдайдан жасырмағанды адамнан жасыра алмайсың дейді ғой қазақ. Ақиқат қой бұл. Және бұл процесті бүкіл мемлекеттер өткен. Индия өткен, Алжир өткен. Отар болған елдердің бәрі өткен. Отар болдық па? Енді ол логика, ол темір логика. Отар болдық па? Енді отарсыздану керек. Ауру болдың ба? Жазылуың керек. Ол үшін диагноз қою керек. Сонда біз қазір кезде ештеңеден қорықпастан. Прибалтика елде, тіпті кешегі мына украиндердің отарсызданып жатқандығы бізге сабақ болу керек. Сонда біз президентке Алла разы болсын, ол кісі Түркияға барғанда айтты осыны. Біз Ресейдің отары болдық деді. Түркияға барғанда айтты. Түбі бір, тілі бір, тілегі бір Түркияға барғанда айтты. Енді осыны өзіміздің мемлекетте, өзіміздің төрімізде айтуымыз керек. Егер біз елімізді аман сақтап қаламыз десек, осыны айтуымыз керек. Сонда мен өзім ойлаймын, мына рухани жаңғыру дейді ғой. Рухани жаңғыру. Сол отарсызданудың басыма деп ойлаймын мен.
әрбір адам өзін бойында қазақтың қаны ағып жатса, нағыз қазақтың қаны, ол ешқашанда пара алмайды, ешқашанда ол елін сатпайды, ешқашанда ұлттың мүддесін сатпайды, және ешқашан отбасын тастап кетпейді. Үлкен рахмет. Біздің осының барлығы жарайды туысынан дедік.